Армысыз қымбатты көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз көлік тізгінде кім деп аталады, айтар ой пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал Талдықорған қаласының коды 877-82. Олай болса, мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Ақын, журналист Айнұр Төлеу және музыка пәнінің мұғалімі, төрт баланың анасы Әсел Алтынбекова. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы алғашқы сұрақты Айнұр ханым өзіңізден бастағым келіп отыр. Жалпы көлікті кімнің тізгіндегені дұрыс? Әйел ме, еркек пе? Көлікті адамның тізгіндегені дұрыс. Мен көліктің тізгінінде әйел отыр, немесе ер адам отыр деп бөлмеймін. Кәмелеттік жасқа толған, ақыл есі бар, бүкіл ережені білетін, емтихан өткен сауатты адам тізгіндегені дұрыс. Жалпы, Әсел, айтыңызшы, әйел адамның көлік жүргізгені дұрыс па? Мен енді жалпы былай терең ұғымды айтайын. Өйткені мен қарсымын десемде, ол қазір менің қолымда тұрған дүние емес ол. Бұрынғы заманнан бер келе жатқан өзіміздің өмір қағидасындағы дұрыс ұстаным, көліктің тізгіні дейік, үйдің тізгіні дейік, ер адамның қолымда болған дұрыс деп ойлаймын. Ал әйел адамның барлық күштілігі, әйел адамның барлық жаңағы болмысы, ол ер адамның жанында өзін әлсіз сезінуі, ер адамның артында жаңағы ер адамның артында жүргенділігінде күштілігі сода болып тұрады. Сонда сіз әйел адамның көлік жүргізгеніне қарсысыз? Иә, оған қарсымын. Айнұр ханым, жалпы айтыңызшы, ер адамдарға қарағанда әйел адамдар көлікті жақсы, ұқыпты жүргізеді дейді. Осы пікірмен келісесіз бе? Мен жаңа сөзім басында айтып өттім ғой, көлікті адам жүргізгені дұрыс деп. Ол көлікті тізгінде оны оқыпты жүргізу, бізде кез келген адамға көлік жүргізу құқын бере салмайды. Біз міндет түрде оқиымыз, оны емтихан тапсырамыз деген секілді. Егер жолға қатысты барлық ережені білетін және соны сақтайтын, кез келген адам көлікті жақсы оқыпты жүргізеді деп есептеймін мен. Бірақ енді өз басым салыстырмалы түрде айтатын болсақ, мен жол ережесін оқыпты барлығын сақтап жүретін әйел адамдар көбінесе деп айталам. Себебі неге? Мысалы, мен енді көлікте, менің көбінесе көлікте арт жағында балаларым отырады. Оларды мен балабақшаға тасыйым. Мен, яғни, өмірге алып келген балаларым үшін жауаптымын. Сондықтан да мен оны әсіресе мен мектепке апара жатам. Ал мектепте 40 пен жүр, 50 мен жүрді мектептің қасында белгілер тұрады. Мен міндет түрде соны сақтап жүремін. Барлығын сақтап жүремін. Неге? Өйткен мен ана ретінде оның болашағына алаңдайым. Сол сияқты енді, ал енді ер адамдарда көбінесе енді олар, ер азамат оның бір-бірімен жарысатын жағдайлар көп болады жолда. Бір-бірінің алын жолын қиып кеткен кезде ерегісіп қалып енді ерміне сонда жағдайлар болады. Ал мысал менің жолымды біреу қиып кетсе, мен оның арғыры ерегіспей, мен ерегіспей мүмкіндігім жоқ, жаңа менің артта ұрпағым отыр деген секілді. Яғни мен ер адамға қарағанда көлікте келе жатқан кезде аман есен жүруді көбірек ойлаймын. Ал ер адамдар енді оларда енді адреналин деп жатамыз бір-бірімен жарысатын, сондай бір айырмашылықтар бар деп. Бірақ көбінесе ер азаматтардың пікірі мынандай, иә, жалпы бір жаңағыдай жолды бұзып қалса, иә, немесе жаңағыдай соқтығысып қалған жағдайда осы рөлде жаңағы әйел адам отыр ғой деп болжай салады да, ол жаңағы көрмей жатып, бірақ расында да әйел адам болып шығады. Жалпы осындай пікір айтып жатыр да ер азаматтар. Енді ол стереотиптер деп ойлаймын. Себебі былай, егер біздің еліміздегі әйелдердің көлік жүргізу тарихына қаратын болсақ, 15 жыл болған шығар, көп уақыт болған жоқта. Ол 15 жылдың ішінде жаңағы мен сауатты көлік жүргізу куәлігін алды деген сөзді бекер айтып отқан жоқпын да. Енді кейбір азаматтар мүмкін емтихан дұрыс тапсырмаған шығар, қалай да бір жолдар болған шығар, кейбір ережелерді білмей қалған шығар. Сондай дүниелерде қандай да бір пікірдің көп болу жағдаяттары бізде жоғарыда. Ал енді мен өз басым үшін жауап беретін болсам, мен керісінше, мәселен,
жүріп келе жатқан кезде бір жерге бұрылатын кезде, мысалы мен артта келе жатқан көлік ретінде алдындағы көліктің бұрылатын алдын ала білім керек, өйткені ол бұрылатын шамын жағу керек та. Ал былай қарасаң, тура жеткен кезде бұрылып кететін көп жағдайлар болады. Мен ол кезде жүргізуші ретінде ренжимін, өйткені мен арттағы көлік ретінде оның алдындағы көлікті не істеп келе жатқан. Енді көлік жүргізушілер сөйлесіп келе жатады, айнаға қараймыз, артымыздағы көлік озайын деп келе жатыр ма, жоқ әлде қалай, оның бәрін қарап отырасың ғой. Сондықтан да ол көлік былай айтқанға оңай болғанмен көлік жүргізу ол өте жауапты шаруа. Мысалы бір көлікте екі адам келе жатса, мен жүргізуші болсам, қасымдағы адам ол демалып жан-жағына қарап, жан-жағындағы ақпараттарды қабылдап келе жатуы мүмкін да. Ал мен міндетті түрде жолдың ережесіне қарап келе жатамын да. Мына жерде азайт деп тұр, өйткені алдағы уақытта жаяу жүргіншілер жолы кездесуі мүмкін. Сондықтан әр ақпаратқа қарап отырып мен шаршаймын, яғни ол үлкен жауапкершілік. Рахмет, Айнұр. Әсел, айтыңызшы, жалпы Айнұр ханымның пікірімен келісесіз бе? Жаңағыдай әйел адам көбінесе ұқыптырақ келеді, иә, ер адамдар жол үстінде бір бірімен жаңа жарысып жатады деген сияқты. Сіз өзіңіз көлік жүргізіп көрдіңіз ба? Әрине. Мен ойлайтын, бұрын осы көліктің жаңағы көліктің несінде, құжатында автомат не механик деп жазылады деп ойлайтын. Сөйтсем қазіргі таңда қарап тұрсаңыз, балаларға болсын, жаңағы жолдасына болсын, қазіргі енді заманымыздың кеңдігіне байланысты ғой, жаңағы 11-ге бітіргенге болсын, туған күніне болсын көлік сыйлап жатады. Бірақ адамдар ойламайды, жаңағы сол баланың сол көлік жүргізуге жаңағы әйел заты болсын, соған дайын ба, дайын емес па, қарамаймыз, бір бірімізбен жарысамыз. Енді сонда күнделікті былай естіп жатасыз хабардан, сонда бір жерде болған бір жағдайға байланысты, сонда әйел адамның сәл-сәл мінезінің жаңағы логикасының жоқтығы, қорқақтығы, жаңағы барлық тізгінді жібере салғаннан болып отатын дүниелер көп кездеседі, сасқалақтап қалғаннан болады. Ал оны біз бір өзіміздің сәніміз үшін, өзімізге бір әдемі сотқы ұстаған сияқты, бір барлық нәрсеміз сияқты, бір толық құжатымыз сияқты әдемілікпен жүруге тырысып, бір өзіміздің бар көрсеткіміз келіп жүрген сияқты көрінеді де. Ал оның артында әйел адам соның өзінің жаңағы айтқандай жауапкершілігінің көп сезіне бермейді. Рахмет, Әсел. Жаңа Айнұр ханым айтып отыр, иә, мен ең бастысы жаңа жол ережесін бұзбай, мысалы өзімнің қауіпсіздігімді сақтаймын деп отыр да. Ал ер азаматтардың мынандай пікірі бар екен: әйел адам тек жаңағы көлікті сәндік ретінде қолданады дейді екен да. Мысалы көлікке шығып ол анау сыртта тұрған адамдар не ойлап тұр, соны ойлайды екен бастысы. Ал қалай жүргіземін, жаңағы жол жүру ережелерін біле ма білмей ма, ондайға көбінесе мән бермейді деп жатады. Бұл пікірмен келісесіз бе? Толықтай жаңа мен ашып кеттім ғой. Толықтай қосыламын. Әйел адам жалпы ошақ қасында ғана орын деп мен өйтіп ескі немен айтпаймын. Қазір заман талабы солай. Бірақ әйел адам соған толықтай дайын болған жағдайда ғана, сондай ер адаммен тең болған жағдайда ғана өзін барлық неден тексергенде ғана отыру керек. Ал кез келген менде көлік бар екен деп жүргізе беруге болмайды әйел адамға. Рахмет. Ардақты ағайын, біз хабарымызды әрі қарай жалғастырайық. Біздің бүгінгі тақырыбымыз көлік тізгінде кім деп аталады. Алдымен бүгінгі редакторларымыз дайындаған сюжетті көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Ерлер арасында әйел наша жүргізуші деген стереотип бар. Онымен қоймай, көшеде жол ережесі бұзылса, рөлде отырған әйел деп сенімді түрде айтатындар да аз емес. Арнайы жүргізілген зерттеулер мен сараптама нәтижелері әйел жүргізушілердің ұқыптылығын және ұйымдасқан түрде әрекет ететіндігін дәлелдеген. Рас, қазір жүргізуші әйелдер көбейіп кетті. Әкімшілік полиция басқармасының статистикасына сүйенсек, Қазақстанда әр 5-ші әйел көлік жүргізеді екен. Жол ережесін бұзған 30 көлік тоқтатылса, оның ішіндегі бір жүргізуші ғана әйел жынысты болып шығатын көрінеді. Бұл жол патрульдік полициясының мәлімдемесі. Демек, бұл әйелдер тірлікте ғана емес, автоға да өте ұқыпты екенін білдіреді. Әйел адам үшін көлікті нәзік жанның жүргізгені анағұрлым сенімдірек екен. Бұл қызмет шетелде ертеректен етек жайған. Мысалы, Ресейдің Қазан қаласында әйелдерге арналған мұсылмандық такси бар екен.
ал Мумбайда әйел таксист әдеттегі жүргізушілерден 15%-ға қымбат ақалады екен. Белоруссияның Гомель қаласында әйел жүргізушілердің міндеті көлігіне мінген адамдарға жанын тыныштандыратын атмосфера құрумыз. Осындай қызықты мәліметтермен қатар қазіргі заманда әйелдің көлік жүргізуі қажеттілік екенін де біліп жүрген жөн. Ардақта ғайын хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі біздің тақырымыз көлік тізгінде кім деп аталады? Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Жаңа сюжеттен көріп жатырмыз, я, жалпы ең жаман, ең нашар жүргізуші әйел деп жатыр. Айнұр ханым, сіз бұлаймен келісесіз бе? Мен негізі бұлаймен келіспек түгілі. Жүргізушілерді әйел және ер адам деп бөлгенде мен қарсымын. Өйткені жаңаған айттық қой, бізге кәдімгі Қазақстан Республикасының заңымен бекітілген жүргізу куәлігін береді. Сонымен қатар біз жаңағындай мұсылман мемлекеті емеспіз. Біз зайырлы, ата заңға бағынатын мемлекетпіз. Ата заңда сіз бен ер азаматтың құқы бірдей. Мен енді, мен де ұлттық тәрбие көрген адам, бірақ мен кәдімгі. Ал бізде көлікте сіз қаншалықты салт-дәстүрін білесіз, немесе сіз қаншалықты діни нанымға сенесіз деп талап етпейді бізден. Сіз қаншалықты ережені білесіз, жол жүру ережесін білесіз деген дүниені талап етеді. Сіз ерсіз ба, сізге басымдық беремін деген дүниені талап етпейді. Сондықтан да мен шыны керек осы тақырыпты ұсынып, мені қонақ ретінде, мейман ретінде осында шақырған кезде, көлік жүргізуге қарсы, әйел адамның көлік жүргізуіне қарсы адамдар бар ма, көрейінші сол кісіні деп ойладым да, біз қай ғасырда өмір сүріп жатырмыз деп. Мен ойымша, енді көлік ол біздің ғасырда, біздің ел үшін біздің ғасырда ғой, енді шетел үшін ол алдағы уақыттарда қалыптасқан, тіпті көліктің скрин вайпы дейді ғой, терезесін жуатын дүниені әйел адам ойлап тапқан деген секілді. Ол жаңағы жұмысты тез бітіру, ұйымдастыруды, мысалы жаңағы ер адамның алдына түсіп кетпеу дейді, я, барлығымыз үйіміздегі ер адамды сыйлаймыз. Мысалы ер адам маған хабарласып, біздің үйге қонақ келе жатыр, осылай деп айтуы мүмкін. Үйде азық түлік жоқ, мен не істеймін, көлікті оталдырып аламын да, азық түлік алып келуге барам. Ол кәдімгі мен балаларды бала бақшасына, мектебіне жеткізіп отырам. Ол кәдімгі бір қажеттілік. Мысалы бізде ұялы телефон біздің қажеттілік қой, ұялы телефон біз талқылап жатпаймыз ғой, оны ер адам ұстасын, әйел адам ұстасын, немесе жастар ұстасын. Ол кәдімгі адамға бұл ғасырда қажеттілік болып тұрады, сол сияқты нәрсе деп қараймын мен оны, көлікті. Осы жерде бір қызықты ақпарат айтқым келіп тұр. Жалпы әлемдегі ең алғашқы әйел жүргізушісі ол Берта Бенц деген екен, неміс әйел екен. Бұл кезде бұның жаңағы жолдасы машинаны, автокөлікті ойлап тапқан кезде ең біріншісі күйеуінен рұқсат сұрамай жаңағы көлікті жүргізіп алыс жолға тіпті кетіп қалған екен. Жаңа осыдан пайда болған шығар, мүмкін әйелдер кішкене тезірек, жылдам қимылдайды, жылдам ойлайды деген сияқты. Жалпы айтып кеттіңіз, я, жаңағы ешқандай бізде заң жоқ, я, әйел жүргізбесін немесе ер адам жүргізсін деген сияқты. Тіпті шариғаттың өзінде де ешқандай қарсылық жоқ екен. Мұсылман мемлекеттерінде, мысалы Катарда, сөзіңіз аузыңызда, Катарда мысалы ол кәдімгі ислам мемлекеті ғой, бірнеше араб мемлекеті бар болса, соның ішінде Катарда мысалы әйел адамдарға көлік жүргізуге мүмкіндік берген. Ол жерде әйел адамдардың қандай да бір біздің көзқараспен салыстырғанда құқықтары шектеулі болса, енді олар өздері үшін құқықтары шектеулі деп ойламайды ғой, өзінің заңдары бар. Бірақ оларға жаңағы көлік жүргізу мүмкіндігі берілген. Олар көлік жүргізіп жүре береді. Бірақ жаңағы кейбір жаңағы діни адамдар айтады екен, жаңағы қарсылық білдірсе де, жалпы былай айтады екен, әйел адам алыс жолға ғана көлікте жаңағы рөлде отырып шықпау керек. Тек қана жолдасымен, жаңағыдай не болмаса туыстарымен деген сияқты. Жалғыз жол жүруге, ұзақ жол жүруге тыйым салынған екен негізінде. Әсел ханым, айтыңызшы, жалпы сіздің мүмкін қарсылық білдіруіңіздің бір қандай да бір себептері бар шығар? Енді көлік жүргіздім дедіңіз, я, өзіңіз? Я, қазіргі таңда көлік жүргізбейсіз. Жұмыс бағымда жүргізуге тура келді. Мен 2012 жылдары Көксу ауданында аудандық мәдениет үйінің басшысы болып жұмыс жасадым. Сол кезде
көлікке отыруға міндетті болдым. Өзімнің жай қайтқаныма, сондай, сол кезде жұмыс бабымен жүргіздім, үйрендім. Енді жалпы өз біз әйел затын өзінің орнын білген кезде барлық жерде тазалық, барлық жерде ұқыптылық болады деп ойлаймын. Біздің қазір қоғамда көбінесе қыздар жаңағы өзінің тұрмыс құратын уақытында тұрмыс құрмай, жаңағы карьера қуып, астына мәшіне алып, әдемілікке, сұлулыққа көбіне мән беріп, өздерінің жалғыз қалып қалғандарын көрмей қалады, көрмей жатады. Қазір осы тақырыптың ар жағын өріп кеткенде сондай дүние жатыр. Жай ғана бір көлік талғанның өзінде ар жағында қандай философия, қандай ой жатыр. Өзіңіз жаңағы ойлансақ, былай қарасақ, мен қарсымын, неге мен қарсымын? Өйткені қыз бала деген ойлау керек. Қыз баланың өмірге келгендегі міндеті не? Ол ана атану, ана болу. Сонда қазір мен көбінесе, сөзіңіз аузыңызда, қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыздар, қыздар. Саламатсыз ба? Мен Айнұрға да әсерге де қосыламын өте. Айнұрдың айтқанында дұрыс, әйел адам көлік айдағаны, жаңағы балабақшаға барады, дүкенге барады деген сияқты. Күйеуінің шаруасы шығып атса, көзі отырып алып, базарын аралап келеді. Әсіресе еркек адамдар әйелменен базар аралауға құлқылары жоқ, құлқы жоқ. Мына әселдің айтқанына да қосыламын, әйел адамның үйде шаруасы көп, басында миында көп нәрсе тұрады, бірдеңеге алаңдайды. Сол кезде жаңағы рөлге отырған кезде шатысы одан мүмкін басқа нәрсе ойлап кетіп, сол екеуіне де тақырып жақсы айтылып жатыр. Өте дұрыс. Рахмет. Қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңізді? Мен Талдықорған Роза Төлеген. Рахмет, Роза апай, хабарласқаныңызға. Ардақты ағайын, бізге хабарласыңыздар. Біздің бүгінгі тақырыбымыз көлік тізгінде кім деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57. Естеріңізге сала кетейік, ал қала коды 872-82. Айнұр ханым, айтыңызшы, жалпы сіз рөлде жүргеніңізге неше жыл болды? 10 шақты жыл болды. 10 жыл болды. Енді мен жаңа айтып жатыр ғой. Кейбіреулер аксессуар ретінде алады көлікті деп. Енді аксессуар ретінде, бір сәндік ретінде ол бір ақсүйек, бар, отбасының қыздары солай етпесе, қазір бізден сәндік ретінде тұратындай көліктің өзі арзан нәрсе емес қой, аксессуарға алатын. Сондықтан да оған да мен келіспеймін. Ол таза қажеттілік. Мысалы, әйел адам ана дейміз, жаңағы. Ол ана болуға көлік жүргізудің қандай қатысы бар? Ол көлік жүргізетін адамдар ана болмай қалмайды деген секілді. Егер мысалы, аналық сіздің мүмкіндігіңізді шектейді, болашақта бала сүймей қалуыңыз мүмкін десе, мен қазірден бастап көлік жүргізуді тоқтатар едім. Бірақ ондай бізде ешқандай ғылыми дерек жоқ, факт жоқ болғандықтан, мен бұл пікірге кішкене қосылыңқырамаймын. Сіз жаңа айтқан, сізге Айнұр ханым пікірі білдіріп жатыр. Ал мен қазіргі жастардан неден жаңағы статистика жасайтын болсақ, дұрыстап, зерттеп, онда тұрмыс құрасың ба, жоқ карьера жасайсың ба дейтін болса, қазіргі жастар көбінесе карьераны таңдайды. Көбінесе жаңағы нені таңдайды, өздерімен жұмыс жасауды таңдайды. Сондықтан қазір... Ол енді біздің елдегі әлеуметтік жағдай ғана ғой. Мысалы, егер біз ақшты алып қарайтын болсақ, ақшта көлік алу, ол белесебет, шайтан арба дейміз бе, белесебет алумен бірдей кәдімгі. Олар, біз мысалы көлік алып жатсақ, кәдімгі оны құттықтайды, ол үлкен жетістік, жаңа сіз айтқан сияқты карьера сияқты бір жетістікке жеткен сен, оған көрімдік береді, сонда біз шүйінші сұрап жатамыз көлікке. Тойлап жатамыз артынан. Ал мысалы біреу белесебет алып десе, белесебет қараймыз, тура сол сияқты ақшта ол көлік алып белесебет секілді. Неге? Себебі біз өзіміз көлік өндірмейміз, оның тіпті брандасының өзін өндірмегеннен кейін бізге ол өте бір қол жету қиын техниканың бірі болып табылады да, сондықтан деп есептеймін. Рахмет. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Мен саламатсыздар. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Программа болып отыр екен. Теледидардың дауысын басып қойыңызшы, көрермен.
өте бір қызықты программа болып отыр екен. Мында мен Айнұр ханыммен толықтай келісемін. Рахмет. Өйткені жаңағы дұрыс айтады өте бұл кісі. Әйел адам бай, жаңағы садиққа балаларды апару үшін, мектепке апарып алып келу үшін, оның үстіне әр адамның жұмысы әртүрлі. Мысалға, мен администратор болып жұмыс жасағандықтан осы көлік жүргізуді 27 жасымда үйреніп алдым. 27 жасыма дейін мен істедім администратор болып, бірақ көлік жүргізу туралы ойламаппын. Түн келем, таң кетем, түсте ас болқырым дегенде кешке тойып, сағат 2-3-те келетін кездер болады. Өте ыңғайлы. Өйткені жаңағы мініп аласыз да барасыз, келесіз, закупыңызды жасайсыз деген сияқты. Енді әйел адамдарға ешқандай шектеулер қойылмағаны дұрыс. Сондықтан Айнұр ханыммен толығымен келісемін. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Талдықорған. Қазіргі таңда көлік жүргізесіз ғой сонда, иә? Жүргіземін, аха. Хабарласқаныңызға көп рахмет. Жақсы. Айнұр ханым, жалпы көлік жүргізгеніңізге 10 жылдан асты, иә? Жалпы жаңағы осы 10 жылдың ішінде сізге бір жаңағыдай басында болатын шығар, иә, енді қиындық, жаңағыдай әлде сасқалақтау сондай болып тұра ма, не болмаса бір келеңсіз бір жайттар орын алған? Мен көліктің тізгініне отырған кезде алғашқы айда 7 келі салмақ тастадым. Себебі енді ол жаңағы айтамын ғой, жауапкершілік деп жан-жаңа қарайсың. Қазір енді әдет болып кеткен ғой, әдеттеніп алғаннан кейін бір оңай дүние секілді көрінеді, бірақ алғашқы кезде ол сен барлығына жауап бересің, ана қарсы келе жатқан көліктен де қорқасың. Ол өзінің жолын білетін, өзінің ережесін кетіп бара жатқан көлік болса да бәріне алғашында алаңдайсың ғой. Сондай бір қиын кездер болды. Жаңағы жауапкершілік, сосын бір жүйкемнің жұқарып кеткен кездерде болды, сөз көтермей. Себебі анам тіпті ұйықтап жатқан кезде түс көретін кездерім болды, ана көлікпен бұрламай жатамын деген секілді. Немесе жаңағы енді бізде әйел адам немесе ер адам дегенде бір стереотиптер қалыптасып қалған ғой. Мынандай кездер болды, бір бұрышқа кіріп кетесің де одан шыға алмай тұрасың деген секілді. Ол кезде енді ер адамдардан көмек сұрайсың. Енді сол кезде бізде бүкіл қоғамда қалыптасқанда ой, әйел болғаннан кейін шыға алмай тұр деген секілді. Ол жерде мысалы жаңадан айдап бүгін бірінші рет қолына рөлді ұстап ер адамды шыға алмай тұру мүмкін да, бірақ мен әйел болғаннан кейін оны көріп қалады, бірақ көмектесіп сөйтіп жатады. Одан кейін енді мысалы бір қызық дүниеде дәл сол бұрыштан ер адам шыға алмай жатса, мен барып қазір 10 жылдық тәжірибемен сізге көмектесейін ба десем, ер адам намыстанады да. Ол біздің жаңағы қоғамда көлік жүргізудегі ер және әйел болуымызда, ал шын мәнінде екеуміз де жүргізушіміз, менің де басымнан ондай жағдай өткен деген секілді ғой. Сондай. Рахмет. Ардақты ағайын, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін хабарымызды жалғастыратын боламыз, арнадан ауыспаңыздар. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таңғалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйемен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын 100 адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Ар
ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Бүгінгі біздің тақырымыз көлік тізгінде кім деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82. Дәл қазір біздің редакторларымыз осы көлік жүргізгенге тағы бір сюжет дайындаған екен. Экранға назар аударыңыздар, көріп алайық. Осыдан бірнеше жыл бұрын темір тұлпарды тізгіндеген әйелді көрсек, таң қалып көзімізбен шығарып салатынбыз. Ал қазір бұл қалыпты жағдайға айналған. Осыған қарағанда кешегі атқа мінген қыз жібектер мен ақ жүністердің сіңілілері рөлді басқаруға қарсы емес секілді. Соңғы мәліметтерге сүйенсе, Қазақстандағы әрбір 5-ші жүргізуші әйел, расымен де. Қазіргі уақытта нәзік жандылар көлік жүргізуге құштарақ. Дегенмен, әйелдердің тез шешім қабылдай алмайтындығы мен бағдарлау қабілетінің төмендігін ескерген жөн. Себебі көлік жүргізу кезінде көп жағдайда абдырап қалады. Мұндай кезде арулардың тарапынан дөрекі сөздер жиі айтылатыны жасырын емес. Ал егер жол бойында көлігі бұзылып қалса, қайтпек керек. Мұндай іске арулар әрине икемсіз келеді. Кейінгі кезері бұрындылардың көлікті басқаруы бұлай тұрсын таксист болып жүргендер де бар. Қолындағы ыдысын кілт сайманға ауыстырған әйелдер әрекетінің дұрыс бұрыстығын өзіңіз шешіңіз көрермен. Хабарымызды жалғастырамыз. Ардақты ағайын, бізге хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Асел ханым, жалпы айтыңызшы, жаңа жол жүріп келе жатқанда, айтып жатыр, әйел адам көбінесе көлігі бұзылып қалса, оны жөндей алмайды деп жатыр, жаңағыдай. Енді жаңағы сіз қарсылық білдіріп жатырсыз ғой. Бірден бір себептер осы болар. Әрине, әйел адамның көлік жүргізгенде оны меңгере алмайды, оны жаңағы толық, жаңа кім Айнұр ханым өзі айтып отыр ғой. Тығырыққа тіреліп қағанда мен жаңағы шалмайтын кездерім болады деп ол кісі өз мойындап жатыр. Иә, жаңағы көрдіңіз ба, сондай ситуациялар болады. Ол ер адам ол отырған кезде ол басқаша жүргізеді. Мысалы мен өзім де ерім жаңағы күйеуімнің жанында отырғанда мен ешқашан қорықпаймын. Мен білемін, ол кісінің тәжірибесі үлкен екен. Ал көбісі әйел адам көлік рөлде отырса қорқады. Иә, ал егер такси шақырғанда әйел адам келетін болса қорқып отырамын. Өйткені мен білемін, ол әйел адам бәрібір көлікті дұрыс жүргізе алмайды. Ол әйел адам ол машинені толық меңгермейді, ол тек қана айдап келіп қана жүргізіп сөйтіп қана келеді. Ол үшін ақтармайды, ол үшін қарамайды, ол үшін майламайды. Ол тек қана салонға барып жаңағы несінен өткізеді де бензинін құяды да болды, қайтып келеді. Ал ер адам шұқылайды, оның бәрін меңгереді, дөңгелегін ауыстыра алады өзі, сол сияқты. Сондықтан оны әйел адам меңгере алмайды. Меңгеретін мыңнан бір ғана болуы мүмкін. Рахмет, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ма, қарындастарым. Саламатсыз ба. Менің жасым уже 70-ден асқан, уже талай жыл машинаның тізгінін игергенмін деп айтсам болады. Менің атым Қанат болады, Идрисов, Талдықорған қаласының тұрғынымын. Жаңағы осы хабарды жүріп жатқан уақытта жарнама болды ғой, сол жарнаманы көрдім де оны мен өздеріңізге хабарласайын деп. Рахмет. Мынау өте бәрі дұрыс, бәріне келісемін. Бірақ табиғи жаратылыс ер мен әйелдердің айырмашылығы туралы ешқандай бір хабар болмады. Себебі айтып отырғаным, мысалы ер азамат келе жатқан уақытта жаңағындай ойламаған жерден біреу жүгіріп шықса, әйелдер ойбай деп, или болмаса мама деп бетін басады да сонан кейін авария жасайды. Дұрыс айтасыз. Қызды соқпаса да жаңағы жерде столға барып соғылады, или арыққа барып түсіп кетеді. Ал ер азамат әрқашанда сондай жағдайда рульді қатты ұстап тормозды басады. Соны ешкім білмей ма, или қалай екенін. Бізді мысалы оқытқан уақытта сөйтіп те оқытатын, осындай болса не істейсің, қалай істейсін деп. Қазіргіне кітапты береді, компьютерден қарайды, правиланы үйренеді, машина жөндеуді үйренеді, оны кейін ойлайды, ой мен бәрін білем деп. А вот мына қасиетті, соны естеріңізде сақтасаңыздар дұрыс болар еді. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Айнұр ханым, жаңа
Асель ханымда айтып жатыр, я, жаңағы сюжеттен де айттық, көлігі бұзылып қалса, жаңағыдай әйел адам оны жөндей алмайды, көрерменімізде хабарласып жатыр, я, ер адам түзгіндеу керек көлікті деп. Енді, ақыр айтқызыңыздар ғой, мысалы, жасау, көлік жасауды білмейді деп жатыр. Мысалы, мен дәл қазір Волга 310-ды әкеп берсеңіздер, мен моторын шашып қайтан жинап бере аламын. Себебі Волга, Волга 310-ның моторына байланысты дипломдық жұмыс жазғам кезінде. Сондықтан ол адамның өзіне байланысты, мен жаңа адам деген нәрсені айтып отырмын ғой. Мысалы, қарапайымға нәрсе, тарихтан мынандай оқиға болған. Бұрын ұшақпен ары-бері ұшқан кезде міндетті түрде адамдар жаңағы лоқсыйды екен да, сондықтан оған жаңағы лоқсығанға арнайы пакеттер берілетін болған. Қазір ондай жоқ, себебі адамзаттың, яғни биологиялық болмысы эволюция негізінде ұшуға, яғни бір орыннан екінші орынға қозғалуға біз үйрендік. Мысалы, мутацияланады коронавирус, бірақ біз оған үйренеміз деп COVID туралы айтып отырмыз. Сол сияқты біз қозғалысқа, ұшуға үйрендік. Психикамыз оны қабылдады. Тура сол сияқты, я, мысалы, сіздер айтып отқан көлікті жөндеуді білмейтін, моторының қай жерде екенін білмейтін, мұржасын, глушительнің мұржа дейміз ғой, қай жерде екенін түсінбейтін менің жаңағы сіңілілерім, әпкелерім бар шығар. Бірақ ол уақыт өте келе тарихи процесс негізінде көлікке мініп-мініп ол үйренеді. Яғни оның бәрі стереотип, біз әйел анандай, мынандай. Ол біз барлық адам, бізде әйел мен еркектің арасында биологиялық қана айырмашылық бар. Шын ер адам мықты, олардың көтеретін жаңағы моторды шашаламын деймін, бірақ енді мынаны көтер, мына жерде мына орналасқан деп айту мүмкін, бірақ мен көтере алмаймын ғой, мен күшім жоқ, мен нәзік жандым деген секілді. Бірақ шын мәнінде біздің миымыздың ішкі хабатында логикалық жетпейді дегенге мен келіспеймін. Ол кәдімгі соңғы, қажет десеңіздер, оны да келесі хабарға дайындап бере аламын. Біздің миымыз бірдей ақ істейді логикада. Неге мен алдымнан біреу шықса, мен деген тормозды басып көзімді жауым керек, мен әрекетке көшуім керек. Жаңағыдай, Айнұр, ол сіздің тәжірибелі жүргізуші екеніңді білдіреді. Ал жаңағыдай, біз қоғамдағы болып жатқан дүниені айтып жатырмыз ғой. Мысалы, көптеген қыз-келіншектер жаңағы тормозды басқанның орнына жаңағы газды басады деп жатыр да көрермендеріміз. Енді ол үшін әбден өзін бойын үйретіп, емтиханды дұрыс тапсырып, солай жолға шығу керек деп есептеймін. Бізде енді, мысалы, мен көптеген таныстарым бар, тіпті баласы әлі көлік жүргізу жасына жетпей, көлік алып беріп жатыр. Көлік алмайды ғой енді, бірақ та көлік алып береді да, енді ұстамайтын шығар дейді, мүмкін қандай да бір жолмен жаңағы жол инспекциясы тұрмайтын жерлермен жүретін шығар. Бірақ ақыр соңында мен талай білгем олардың жаңағы жол көлік апатын жасағанын. Неге? Себебі ол ақыл толысу керек, жаңағы практика жиналу керек, тәжірибе жинау керек та көлікте. Кәдімгі жауапкершілік болу керек. Сондықтан ол ерсің ба, әйелсің ба, қаншалықты жауапкершілікті орындайсың, қаншалықты сен заңға бағынасың, соған ғана қатысты. Жалпы айтыңызшы, тәжірибелі жүргізуші болу үшін жаңағы тек қана жүргізуші куәлігін ала салу керек па? Жаңағы қазір білмейтін қыз жүргізушілерге не айтар едіңіз? Мен енді өзімнің басымнан өткенді айтатын болсам, мен машинаның қай жылдамдықта мен өзімді қалай сезінемін, тоқтатқан кезде қалай тоқтатым керек, бұрылатын кезде мен қандай жылдамдыққа түсіруім керек, соның бәрін игеру үшін мен көлік өте аз жерде жүргіздім, яғни басқа көліктерге алаңдамайтын. Әбден ананы игеріп, алдымен арты көліктің қандай деңгейде тұрған, биіктігі, астына тие ма, соның бәрін меңгеріп алғаннан кейін ғана мен үлкен жолға, үлкен жолға енді көлігі көп жолға шықтым. Сондықтан да енді үйреткен кезде де сондай, бірінші көлік аз жерде үлкен поледа үйретеді, сосын қасында инструктор отырып бірге алып. Қазір енді жаңағыдай ешқандай сабағына иә қатыспай ақ та жүргізуші куәлігін сатып алып жатқандар да бар, иә, енді бұл жаңағы өтірік емес. Енді біздегі үлкен мәселелерді, осындай талқылауларды туғызып жатқан сол кісілер деп ойлаймын. Яғни енді мүмкін қандай да бір жағдай оның оқуына, жаңағы автомектепке баруға мүмкіндік болмаған шығар, бірақ сен өзіңнің кемшілігіңді білесің ғой, жаңағы тай бұрылдың кемдігі деген сияқты. Кемдігіңді өзің түзе, жаңағы интернет бар, бүкіл заң жазылған белгілерге қара. Менің өзім қазіргі күнде, мысалы, бізде бұрылыстар, үлкен жаңағы көпірлер салынып жатыр ғой, айналма көпірлер. Соны ұмытып қалған кезде мен деген барамда, мен бүгін ана жаққа барам, ол жерде көпір бар, оның несі қандай еді, мен алдын ала қараймын. Қарап аламын дейсің. Негізгі жолда
көпірмеді деген секілді. Рахмет, Айнур. Асилхан, мен айтыңызшы, жалпы осындай тәжірибелі жүргізуші жаңағы айтып отырғаннан кейін мүмкін сіздің ойыңыз өзгерер. Мүмкін жаңағыдай қайта көлікке отырып, мүмкін қарсы болмайтын шығарсыз әйел адамның көлік жүргізгеніне. Ертең мен өзім көлікте отырсам, маған мына кісі қарсы еді ғой деп күлетін адамдарда пайда болатын шығар. Никогда не говори, никогда дейді ғой. Бірақ жалпы мен әйел адамның рульға отырып, сол тізгінді қолына алып алып, өзін мықты сезінуге қарсымын. Қарсымын. Әйел адам өз орнын білу керек. Қай жерде болсын. Жалпы осы рульге отырып, ер адамның жаңағы орнын басты дейтіндер де бар, иә? Бұған пікіріңіз қандай? Жаңа айтып кеттіңіз ғой, әйел адам қашанда өзінің міндетін атқару керек, иә? Әйел ана деп айтып жатырсыз. Иә. Ол терең тақырыпта ғой, ол жаңағы біздің әйел адамның өзін-өз дамытпауынан, өзін-өзінің жаңағы көп нәрсені тереңнен түсінбегендіктен сондай нәрсеге барып атамыз. Неге барып атамыз? Айналып келген кезде жаңағы ойымды сізге қалай жеткізем. Айналып келген кезде мына қоғамда тек мен деп кететін уақыт болады. Сондай кездер кездесеміз. Мен деп жаңағы адам кеш екі рет мен деп айтпау керек екен. Ал біздің жаңағы қоғамда көбінесе көресің, сондай сырты сондай әдемі болғанымен ішкі дүниесінде ештеңке болмайтын адамдар кездеседі. Сонда соның ол адамда жаңағы барлық мүмкіндік бар, ол жаңағы рульде де отыр, не деген жаңағы сонда сол адамнан шығады барлық нәрсе. Сол тізгінге отырмаса, сондай бір заң қабылданса тіптен, бізде жаңағы рөлге отыратын әйел адамның әсіресе несі мықтырап тексерілсе, қоғамда мынандай авариялар аз болады. Рахмет. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен де көлік жүргізушілердің бірі едім. Жасым 60-тан асқан, ол айдағанына 11 жыл болды. Көлікті жүргізуші әйелдерге қарсы дегенге мен де қарсымын. Себебі әйел адамның жұмысы көп. Жұмысына балаларды апарады, садикке апарады, одан қалса магазиннен әйел адам бос қайтпайды үйді ойлаған. Сондықтан көлік жүргізген ең әйел адамға өзгетіне чем ер адамнан көрі деп ойлаймын да. Әйел адамдар өз жұмысынан барып даже машина тұрса да бір затты ала келу деп оны білмейді ғой үйде. Әйел адам соның бәрін тасиды. Сонда көлік жүргізсең любой уақытта аласың да затыңды үйге жеткізесің. Мен сондықтан көлік жүргізген әйелдерге наоборот оларды қолдаймын. Көлік жүргізгенге қарсы деген адамдарды мен қолдамаймын. Өзім 11 жыл болып жүргізіп жүргеніме болады, иногда жолда қалып қаласыз, бірақ соңдың бәрі кәдима бір жібек звондай салсаң любой жерден келіп сізді алып кете алады. Ондайлар да болады, ондай да болған кезінде. Бірақ мен сіздердің осы бағдарламаларыңызға енді рахмет елдерге ал көлікті практика дегендеріңізге сатып алғанға мен қарсымын. Өз басым оқыған. Оқып оны сол жерде кәдімгіден практически өтіп жүргізгенде не жетсін. А сатып алады да олар білмейді, шыға салады да бір нәрсеге арандауы мүмкін, жол ережелерін білмейді. Ал оқыған адамдарда все равно көп не болады. Мен өз басым оқығанмын. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Ардақты ағайын, біз бүгін жалпы көлікті кімнің тізгіндегені дұрыс, еркек пе әйел ме деген сауалнама жүргізген болатынбыз. Соның бір екеуін оқып берсем мен сіздерге. Жалпы көлікті еркек адам жүргізген дұрыс дейді. Өз басым әйел тізгіндесе қорқып отырамын. Кейде көшеде алда кетіп бара жатқан көлікті өрескел ереже болса, бірден әйел деп болжай саламыз деп бір көрермен жаңағы Facebook әлеуметтік парақшасына жазыпты. Одан кейін жалпы көлікті ер адам жүргізген дұрыс, әйел адамның жүйкесі осал шешім қабылдауы сенімсіздеу деп жазыпты Айнұр ханым. Жаңа сіздер айтып отырсыздар ғой, көлік жүргізу арқылы әйел азаматтар ер адамның орнын басып кетеді деп ше. Мен оған
да келіспеймін, себебі мен қай жағдайда да келісем. Мен де анамын, я, мен екі ұлым бар. Егер екі ұлым көлікпен бірге туса, туған кезде қолына жабысып көлік туып, сол көлік ер адаммен бірге өсіп келсе, я, болды, бұл сен алма оның көлігін, ол ер адамдық деп. Көлікпен бірге ешкім тумайды. Оны біз адамзат өзіміз ойлап тапқанбыз. Адамзаттың ол бір игілігі, сондықтан да ол адамзаттың игілігін біз жынысқа бөлінбей, барлығымыз бірдей қолдануымыз керек, пайдалануымыз керек. Қажеттілігіміз керек, рахмет Айнұр ханым. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Сәлематсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ма? Сәлематсыз ба? Мен өзім ұстаз боламын. Бүгінгі тақырып жақсы сіздерді көтеріліп жатыр екен. Бір-екі көзқарасымды білдірсем деп ойлаймын. Жақсы, тыңдап отырмыз. Біріншіден, мына бұның барлықтары ұлттық тәрбиеден шығады негізі. Өйткені мынандай дүние бар. Мысалы, ер адамның істеген ісін барлықтарын әйел адам істейтін болса, онда ер адамның өзінің үстемдігі бір сүйеніші болмай қалады. Яғни құпиясын бәрі ашылып қалады. Сондықтан әйел адам істей алса да, істей алмайтындай сондай бір келіп таңында дұрыс дейді, бұл шариғатта да айтылады. Яғни оның орны басуға болмайды. Мысалы, ер адам тамақ жасай алады дұрыс. Бірақ ешқашанда ер адам жасай алам деп әйел адамға айтпау керек. Ол әйел адамның алдында әлсіздігін таныту керек. Сөйтіп әйел адамның үстемдігі артады. Яғни, мысалы, тамақ жасайды, баланың тәрбиесіне қарайды. Ол қалай айналдырса да ер адамның орнын баса алмайды әйел адам. Сондықтан бір-бірін құпиясын ашпай, бір-біріне жол беріп, әркім өз ісімен айналысқан дұрыс. Сондығымен бір-біріне қымбат болады адамдар. Яғни сондай қиындықтар туындағанда, мысалы тәтті тағам пісіретін кезде, ер адам әрқашанда әйел адамның одан ас түсетінін біліп отыру керек. Мысалы көлік жүргізген кезде де ер адамның әрқашанда соған арқа сүйей алатын, одан да өзінен де жақсы айдайтынын біліп, құпиясын ашпау керек, оның алдына түспеу керек. Көрермен, жалпы әйел адам көлік жүргізгенде тұрған не бар мысалы? Жоқ, бұл жерде ер адамның алдына түсіп, яғни бүкіл құпиясын ашып, ер адамның барлық потенциалын, барлықтарын алып тұрды бұл жерде. Мысалы көлік айдайды, ертеңінде барады, тағы да бір жұмысын жасауы мүмкін, мысалы балға ұстап бірдеңкесін жөндеуі мүмкін. Сонда ер адамның, былайша айтқанда, қоғамдағы ер адамдық несі түсіп қалады. Барлығын жүзеге асырса, ол пайдасыздығы көрініп қалады да, сондықтан кей кезде ондайға араласпағанда дұрыс, біліп тұрса. Енді қазіргі уақытта ер адамдардың жұмыстарын әйел адамдар атқарып жүр ғой. Жалпы енді бұл тек қана бір көлік жүргізгенге тіреліп қалған жоқпыз ғой. Иә, түсінікті ғой. Бірақ әр ер адам мен әйел адам жалпы жаратылыста екіге бөлінген, иә, ер адам және әйел адам. Осы Құдайдан берілген екі мақсат қойылып тұр алдарына, туыла салысымен екіге бөлініп тұр. Сондықтан осы ер адамның өзіне тән міндеттерді әйел адамға тән міндеттерді ер адамға жүктеуге болмайды. Рахмет, көрермен. Қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Алматы қаласынан. Рахмет хабарласқаныңызға. Біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалыпты. Енді хабарымызды қорытындыласақ бір-екі ауыз сөзбен. Жалпы әйел зат отбасының ошағының қасында үйткісі болып, әр нәрсені асықпай, уақытысында бәрін өз орнына қойып, ұқыптап, көлік жүргізбей, жармаспай, ермен құшақтасып жүріп, супермаркеттің бәрін аралап, көлікке жармаспай, өз орнында секен деймін. Тілектеспін. Апаттар аз болса екен деймін. Айнұр ханым. Біз ер болайық, әйел болайық, өзіміз заңдық тұрғыда сауатты болайық, жол ережесін дұрыс меңгерейік, бірден жаңа көлікке отырмай, кім болсақ та ережелердің бәрін дұрыс орындап, басқаның өміріне қауіп төндірмей, сауатты жүргізуші болайық. Сауатты жүргізуші әйел, немесе сауатты жүргізуші ер азамат емес, сауатты адам, сауатты қазақ, сауатты жүргізуші болайық. Бүгін студиямызға келіп, осындай әдемі мазмұнды әңгіме құрғандарыңызға алғыс білдіреміз. Ардақты ағайын, бүгінге осы, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.
қиын сторонам.